Армысыздар, құрметтілі көрермендер. Бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті хабарында өнер туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз облыстық Бекен Римов атындағы драма театрының белді актері, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Базарбек Сләмбекұлы Тоқымтаев. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Е, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй көгден өндей. А, жақсы болады. Енді биылғы жыл өзіңіз білесіз өте қадірлі жыл. Биыл ұлы Абайдың 175 жылдығы, ұлылардың жылы, жалпы мықтылардың жылы. Мен мықты деп отырғаным, жалпы өнер адамдарын бәрін мен мықты деп санаймын. Өйткені өнердің табалдырығын аттап, оның бесігін шайқаудың өзі үлкен өнер. Сондықтан сол мықтылардың қатарында өзіңізді жатқызып отырмын. Өйткені сіз биылғы мерейтойлы жылыңыз, 60-қа толып жатсыз. Ұлы Абаймен астасып сізде бір үлкен мерейтой өткізіп жатсыз. Сондықтан мынау мерейтойыңыз құтты болсын деп бүкіл Жетісу телеарнасының көрермендер атынан құттықтағым келеді. Өнеріңіз үстем болсын, әрқашан елдің алдында жарқырап жүре беріңіз деп тілек айтқым келеді. Жалпы өзі 60 деген қалай екен? Рахмет. 60 деген Тұманбай ағамыз айтқанда 59-дан айырмашылығы сезілмейді болса. Немесе Шерағаң 60 тал түстік па? Тек қана мына арттан ерген балалардың жеткінші жастардың соңына немерелерімнің ата деген сөзін естігенде өмірдің бір белесіне шыққаныңды сезінеді екенсің. Ана Бауыржан момышұлы атамыз да осы қарттықты төртке бөліп кетті. Біріншісі шал дейді екен. Бұл өз тамағын күттеген, бір үйдің түтіні шықса соны аңдып, со өсегін тасып, қырқылып жүретін адамдарды айтса, екіншісі қария дейді екен, ол бір әулеттің ұйтқысы болып отырған адамды. Сонан кейін үшіншісі ақсақал дейді. Ақсақал ол бір ауылдың атқа мінерлерінің демеп, қолтығынан демеп отыратын, тентектері тезге сап отыратын адамды айтқан екен. Соның төртіншісі бар, абыз, бұл ұлттық мүддені ойлайтын адамдарды. Сол енді болмасаңды ұқсап бақ дегенде сол абыз болуға тырысамыз өзімізді. Енді алдымыздағы енді шығарып биік шыңның жоқ екенін сезсек те енді жақсы сөз жарым ырыс деп өзімізді өзіміз жұбатып, артқа бір қарап, өткен өмірімізге сол бір бағдарлап, сол балалардың алдында сол анау айтады ғой, сәндейді бәйтеректер қар орманды есті қарт елесінде қалар мәңгі, көтерер төбесінен елеп жастар сақалы сұмдықпенен ағарғанды деген сол өлең жолындағы сол қар орманды сәндеп тұрған бәйтеректей болуымыз ақ келеді. Сол соларға ұқсағымыз келеді. Сол жасқа жетіңіз. Амин. Сол биік мүддеден көріне беріңіз деп тілек айтқым келеді. Жаңа сөзіміздің пісілмесін Абайдан бастап жатырмыз ғой. Жалпы сізде мынау енді сахнада Абаймен байланыстырған кезеңдер болды ма? Абай енді бұл тұрғыда енді айтсақ, мына Суворов айтыпты ғой, өзің генерал болды армандамаған солдат деген емес деп. Сол сияқты мына әртіс қауымы да ұлы тұлғалардың сахнада бір образын шығарсам деп армандайды. Оның бәріміздің басымызда бар. Менің бағыма қарай осы Абай атамыздың образын осы өзіміздің театрында екі рет сомдауға бағы бұйырыпты. Оның бірі осыдан 25 жыл бұрын Абай атамыздың 150 жылдығында Алмақан Кенжебекованың Абай туралы аңыз деген шығармасы болды. Оны сахнаға қойған режиссеріміз қазіргі Нартай Бекежанов атындағы сонда театрда қызмет істейтін Хусейн Әмір Темір деген жақсы педагог режиссер. Сол кісінің арқасына сахналасам, биыл мына 175 жылдығында Мұхтар Әуезовтің өзінің Абай трагедиясын қазіргі мына Қазақстандағы маңдай алды режиссеріміз Қуандық Қасымов деп сахналады. Сонда осы бір менің бағыма сол екі рет Абай атамыздың образын сомдау бұйырды. Басты рөл ғой бұл енді. Иә, басты рөлдер сонда. Жалпы Абайды сомдау енді кезіген адамның қолынан келмейді деп айтсам, артық емес, кемде емес шығар. Өйткені Абай болу, Абай сияқты абыз болу, Абай сияқты ұлы болу, тіпті сахнада бір мезеттік болса да оңай шаруа емес. Жалпы сіз Абайдың рөл арқылы, Абай арқылы, сол рөл арқылы нені пайымдадыңыз, нені ұқтыңыз, өміріңізге қалай әсер етті? Менде біз өз бала кезімізден Абайдың әнін естіп өстік, бірақ дегенмен де Абайды бізге танытқан Мұхтар Әуезов қой.
Абай жол трейлер өзімен, епопеясымен, жалпы бүкіл қазақ халқын әлемге таратты ол кісі. Сондағы Абай енді бір өкінішті просто ойлаймын, кейде соцреализм кезінде жазылды, қазір болса қандай болар еді деп ойлаймын да. Бірақ дегенмен де мұқаңның сол кездегі ерлігі, Абайды көрсеткендегі, сол кездегі қоғам, сол роман арқылы қазақ халқының бір жарты ғасырлық өмірі көрінеді сонда. Сол кездегі тартыс, бақталастық, көрінмаушылық, арыз қойлық сол Абайды ортада жалғыз алыстырды. Өзі де айтады, мыңмен жалғыз алыстым, кінә қойма дейді. Сол сияқты бұл Абайды ерте қартайтты өмірінен. Ана баласы Тұрағұлды жазады, әкем ерте шау тартты деп. Тіпті Абайдың өз өлеңінде де бар, ана қартайды қай қойлады, қол қайда арман деген өлеңін Абай 40 жасында жазыпты. Сол міне біздің осы қоғам Абайды осында дүниеге алып келген. Әйтпесе ол байдың баласы, аға сұлтанның баласы, ол да бар, бірақ рухани жағынан Абайды біз тоқтатып жібердік. Мұнда енді бұл дерт, бұл біздің соны тарихымыздан келе жатыр деп ойлаймын. Осы қазақпен бірге жасасып келе жатқан дерт пе деп ойлаймын. Өйткені міне Марко Полоның осыдан 7-8 ғасыр бұрынғы жазып кеткен дүниелігі бар. Мына Каспий теңізін басқаша айтады ол кезде. Осыдан өткеннен кейін дейді бір көшпенді халық бар дейді. Соған барған кезде кез келген бір болымсыз затына таң қалып, таңырқап мақтай берші дейді. Сені шекарасынан хан көтеріп шығарып салады дейді. Әкеу соны оқып отырмын ойлаймын, е мына біз ғой деп. Қонақжайлық дейді. Жоқ, сондай өзгермеген дүниелік менталитет. Мүмкін бір жағынан жақсы шығар, бірақ мен ойлаймын, қазір де мысалы үйде бір тәттіміз болса балаларымызға бермей тығып қоямыз ғой, қонаққа деп. Сонда біз кімді алдаймыз деймін де, өзімізді өзіміз алдаймыз ба? Анау жамандап кетпесін, ойбай нәшер тұрады деп айтпасын деп. Кейбір осындай дүниелік керегар ойлар келеді дейсіз. Иә, сол жаңағы қоғамдағы дүниеліктер осы бірге жасасып келе жатыр дегенім. Бұл басқа халықтар да бар әрине. Айтпақшы, Болат Атабаевтың бір әңгімесі бар. Германияда жүрген кезінде дейді, бір күні кітапханаға бардым дейді. Бара қалып едім, анандай бұрышта Абайдың кітабының қолында бар бір неміс отыр дейді. Барған жұмысын бәрін ұмыттым да, ана немісті аңнумен болдым дейді. Бұл біздің Абай туралы не айтады екен, қайтады екен, қалай қабылдайды деп дейді. Ана отыр дейді, оқып арасында ойланып қояды дейді. Соны тұрып кетеді де жүріп келеді дейді, ары бері жүріп келеді де соған қайтадан оқып отырады дейді. Бір уақытта тұрды да, мынау біз туралы жазыпты ғой деді. Сонда барып ух дедім дейді. Міне, оныңыз аударма ғой соның өзінде. Иә, міне сонда Абайдың жазғаны адамзаттың тілі үлкен ойы, адамзат ойы қандай. Сонаны неміс халқымен бәрімен теңестіріп тұрды. Бірақ басқа халықтарда аздауда бізде жаңағы дерт бізде көп деп болып кеткен ғой деймін. Өйткені біздің қанымызда келе жатыр деп ойлайтын, мына тарихқа қарасақ бізде әкесін өлтіріп тақ отырғандардың ұрпағымыз біз. 37 жылы сырттан келіп бізді бір ұлы атқан жоқ, тағы өзіміз. Бұны енді әрине Қызыл кеңесінің саясатына жабада салуға болар. Бірақ сонда біз кім болғанбыз деймін де. Соншама дүниеліктерден өтікпеліп, әрине кеңес үкіметі мынау әгі құл жиылып бас болмас, құм жиылып тас болмас дегенді дәлелдеп сол құлдардың мемлекетін құрып берді. Соның кейін өмірге Талтаңбаевтар келді, Майлиннің шарманда ақырана бастықтары келді. Әлі күнге дейін содан шыға алмай жүрміз бе? Байлар келді де. Иә, содан шыға алмай жүрміз бе деп ойлаймын сол. Бұл дерт, бұл дерттен жазылу үшін бізге ұлттық рухты көтеру керек шығар. Бұл ұлттық рух деген ең бірінші жоғарыға қоятын қазіргі дүниелік деп ойлаймын. Қалай көтереміз сонда рухты? Бұл біз ақындар жазып жатыр, жазушылар да бәрі бар. Ал қазір адамға ақыл айтсаң тыңдамайды, ешкімге керегі жоқ. Бірақ сол біз осы арқылы. Сізге бір мысал айтайын. Мына Тахауи Ахтановтың Күшіктеу деген шығармасы бізде қойылған кезінде. Сонда гастрольдік сапарда жүрген кезімізде дейді, сөзі бар сонда. Енді ол кездің заманына қарай Төребекті Турянчик деп, Қабанбайды Қабанчик деп, Ботагөзді Водка деп аттарын өзгертіп алған ғой орысшалап. Сонда ана Қабанбайдан сұрайды, студенттер ғой, сен сонда мамандығың кім болады деп. Сонда айтады, мен мамандығым тіл маманы дейді.
Andarın bär kulet. Sen sonu okup jürgendegi alatın mamandığın osu til mamanı mı onun gözünde kazak tili. Ey kazır mına nan sorap jeyge şamasız kimdin kazak tili kimge kerek deydi. Sonda ana köreminde uattırgan ballar bizge kerek kazak tili dep aygaylat. Mine bul en rejissordun, avtordun, jan aktyordun jemistigi жеткізе білгендігі ойды. Ана отырған көрерменнің мына жерде ұлттық намысын оята білгендігі. Міне осындай нюттер керек. Әрбір сондай мысалы кезіген ұсақ нәрседен барып үлкен нәрсені түйге болады деген ойды. Әрине, әрине. Осындай рухты оятпайынша бізде ештеме жоқ. Тағы бір не айтайын сізге. Мына американ киносын көрсек, кілең боевиктер мына. Бүкіл әлемді, мирді құтқарып жүрген солар. Содан кейін мына Путинді кинематографистер жинап алды, өзіне тапсырма берді. Шығару керек деді. Ал қазір қандай кино түсіреді Ресей? Бүкіл қарасаң, бұл агрессиясы. Өзінің күшімен басқа мемлекеттерге, ай, біз мынандаймыз деген өзінің мощностын көрсетіп отыр. Біз соны көріп қорқып отырмыз қазір. Бұл отырмыз. А бізде жоқ емес бар, бірақ бізде соны көтере алмай отырмыз. Осы арқылы бұл өте бір айтқанда саясаттың несі? Кино арқылы көтеру керек деп ойлайсыз. Енді базеке сөзіміздің басында жаңа Абайдан бастап отырмыз. Биылғы жылы Абай жылы болғандықтан сіздер осы республикада ең бірінші болып Бекен Рима театры спектаклі ойдыңыздар. Сіз басты рөлді ойнадыңыз. Енді сол бұл жаңа бір шешіммен қойылған спектакль. Біз өз көрдік барып. Сіз өзіңіздің сол басты рөлді ойнап жүрген актер ретінде көңіліңіз толды ма? Режиссерлік шешімге көңіліңіз толды ма? Сіңізді айтыңызшы. Осы бір сұрақ арасында толғандырады бәрімізді. Кейде осында қалыс қалым деп отырады. Өйткені қазір мына бәрі театрдың бәрі осы экспериментке өтіп жатыр. Ну, ресейлер басқа елдер уже бұдан өтіп кетті. Біз өз қазақ сондай халықпыз ғой. Таланттымыз, сыра ұстап қаламыз да бәрін түгел. Аяғына дейін шығаруымыз керек. Бірақ одан арғы қарай оны өсіре алмаймыз. Осыны нүрік бұл әрине көрерменге түсініксіздеу болады. Ал келең көрерменнің жазығы жоқ. Ол сол заманда, сол дәуірді көргісі келеді. Ал біз сонда не істеуіміз керек? Ал заман деген, уақыт деген өтіп барады. Қазір жылдамдықтың, ғасырдың заманы, космостың заманы. Ал біз соған ілесуіміз керек. Басқа елдерден қалмауымыз керек. Ал бірақ дей тұрғанмен де сол екеуін жақсы бір-біріне байланыстыруымыз керек. Байланыстыра білуіміз керек. Сонда көрерменге алып оңықты болады. Бұл жөнінде мына солтүстік Қазақстан облыстық Совет Мұқанов атындағы театрда Батырбек деген жігіт бар, режиссер. Сол Мағжанның Шолпанның күнәсін қойды. Енді соны көрген кезде енді мен арасында мойындадым. Жас жігіттің шығармасын, жұмысын. Өте әдемі, үйлестіре білген, шешімі қандай. Бір картинадан бір картинаға ауысқандағы переходтардың бәрі үйлесімді, әдемі. Бір артық несі жоқ. Мүмкін Шолпанның күнәсін білмейтін адамдар, оқымаған адамдарға мүмкін түсініксіздеу болар. Осындай нөттерде біз осындай шешіммен жақсы бере білсек дейміз. Ал енді мына қуандықтың қойған дүниелігі бұл біздегі жаңаша түрдегі жаңаша киіммен жаңаша стилде. Сіздер енді бүгінгі заманның көзімен қарап Абайды бейнеледіңіздер ғой. Бірағы бар. Ол әуестің тілі. Ол қанша дегенмен ол көркем тіл. Толқындап толқындап келетін тілді қазіргі бытабой бар я жоқ дегенмен оны айта алмайсыз. Өйткені мына құлақтың құрышын қандыратын сөз әуестің тілі. Соны естісем деп келеді көрермен. Но арасында сондай нөттер болады. Онда режиссер бірақ бастық. Қандай баға қойып тұрсыз режиссерлік шешімге? 1, 2, 3, 4, 5 осының арасында айтыңызшы. 4 бар ма? Жалпы режиссерлікке жақсы 5 деген баға қоямын. Ал жалпы біздің жұмысқа аз уақытта шықты. Бір айдың. Тез жасадыңыздар. Бір айдың. Ал бір сол Абайдың бір монологын бір монолог па үзіндіме бірден айтып берсеңіз. Абайдың бір айтатыны бар. Өмірді неден бастасам, әлі сол орында тұрғандаймын дейді. Сұм жауызбен алысқан сайын жеті басты жыландай. Бір басын шапсам тағы бір шығады. Қайда бұдан шығар жол дейді. Бұдан құтылатын жол бар ма? Енді қашан елдік сәулесін көрем.
Жұртым деуден ұялдама, арлан ба, жоқ ба деп. Абай сол кезде күңіреніп. Сол Абайды осындай дерт қалып барған осы қоғам біздің. Қоғамның жаңағы рухын оятатын бізге сіздер, мен біздер былай айтқанда, сіздердің әндеріңіз, өлеңдеріңіз, шығармаларыңыз соны сахнада халыққа тарататын біздер. Жақсы басыңыз. Енді Абай жөнінде біраз айтып жатырмыз, алда айта беретін боламыз. Жалпы сіздің енді туған жеріңіз Абайдың ауылынан алыс емес. Өргелесіз. Ие, ие. Сондықтан болар, сіз Абайға жиі барған екесіз. Міне екі бір 10 жылдықтардың көлемінде, 20 жылдықтардың көлемінде екі рет оралып Абайдың басты рөлін ойнаған екесіз. Енді өзіңіз өнерге қалай келдіңіз? Қай жақтың азаматысыз? Мен өзі шығыстамын, Зайсан өңірінен. Енді бала кезімізден, біздің кезімізде маңайдың бәрін егіндік, шабындық қып тастады да, сонген малдарды жай алмаймыз ғой. Сол кезде кішкентай баламыз, сол көршінің балалары бірігіп аламыз да, сол малымыз өзеннің бойлап жаямыз сол. Үштерек, екі жары, көк үйрім деген өзендердің сол бойына шығып, сол жерде жүремізде шапайып боп өзеннен мал таймыз бір қолымызбен. Оқ деген жаралы шапайып. Одан қасымызда жолдастарымыз бар. Атпен келетіндер, олар аман келді болып келеді, шапайдыққа көмекке келеді, соны құтқарушы болады. Одан кейін арасында бірақ сатқындар ұстап аламыз да, арқанға байлап, жасаның ішінде атпен сүйрейміз, ойнаймыз енді айтқанда. Екі күн оны бір-біріне қосып береміз енді. Сонымен сол кездегі балалық шақтағы ниеттер, армандаған ниеттер, осы бір әртіс болсақ деп. Ол заманның өзі бір несі бөлек еді. Романтикалық заман. Одан кейін өмірге дос Масан келді. Оның әнін бәрін жатқа білеміз. Осындай әртіс болсақ дедік. Қыз Жібек келді. Атаманың ақырын көрдік. Керемет ниеттер енді. Мұндай ниеттерсіз біз қазақты елестете алмаймыз. Мысалы, кез келген қазақ көретін ниеттер. Мысалы, тақиялы періштелер. Әлі күнге дейін жоймайтын ниеттер. Осы ниеттерді көре келіп, өсе келе осы өнер жолына бет бұрсақ па деп ойлады. Армандан. Оның үстіне менің ағаларым болды. Екеуі де марқұм болып кетті, дүниеден қайтты. Сол Қанат деген ағамыз домбырада, мандалинда, баянда да бәрін ойнайтын, өзінің жолдастарын жинап алатын, өзі бір ансамбль құрып отыратын. Кейін осы мына Болат Атабаев, Нұрғанат Жақпайлармен бірге оқыды сол осы өнер саласында. Екінші ағам да ол да ерте кетті жол апатынан. Ол мына қазіргі Тараз қаласындағы театрдың бас директоры, театр кейзет журналының бас редакторы. Сіздер әулеттеріңізбен театрға жақын екесіздер. Болат Бекжановпен бірге оққан жігіт, Тұрсынбек деген ағамыз. Солардың қарап өстім, расын айтқанда. Ықпал деген екен. Солар арқылы осы өнерге келдім. Өнер деген... Жалпы текте, ата текте бар екен өнер, қонған. Бәріңіз айналысқан екесіздер. Ағаларымызда қазір сол кезде байқамаппыз, өткеннен кейін сол қадірлерін енді біліп жатырмыз да, сол енді шіркін-ай сол кезде не бағаламағанбыз сонда деп. Өзіміздің ағамызды, өзіміздің бауырларымызды кейде бір өкінішті сол өзекте болады. Оны қойып, міне осы бірге жүрген әртістеріміз де осында міне қызмет істеп атқалы небір майталман азаматтар болды, өмірден өтіп кетті көбі. Аға бұғын алдыңғы толқындар, солардан көп үйрендік осында кеп жұмыста істегелді. Сағынбек ағадан дастарханның басында қалай отыру керек екен, кіммен қалай сөйлесу керек екен деген бәрін үйретті. Бір аристократ адам еді ол кісі. Өтті, өтті, өтті. Ешқандай ешқ, артығы жоқ, артығы жоқ. Өзі түгі отыратын адам, түгі жүрет. Ораз Али ағамызған қандай еді, Тілек ағамызған да еді. Ішіндегі бір қайталанбас тұлғалар. Асан ағамыз міне. Оның алтындағы алтын апамыз өте білімдар, текті жерден шыққанда көрініп тұратын, артық сөз жоқ. Дейді бір қараған кезде болды. Жым болатын бәрі түгелді. Сол бірақ қарасымен ғана бәрін тиіп тастайтын. Сондай тектілік қайдан адамдарға дарыған, сол асылдың сынағы ғой. Енді тектен дарыған талант, дарын ол кішкентай шыққан ғой. Оны үрлеп, тұтатып, жандырмаса ол жанбауы мүмкін. Сондықтан сіз енді белгілі бір оқу орнын бітірдіңіз. Сол кезде ұстаздарыңыз кімдер еді? Кімді үлгі тұттыңыз? Кімнің алдын көрдіңіз жалпы өзіңіз өнерде, оққан кезде? Ие. Осы өнер институтына барған кездегі ең бірінші көргеніміз, тәнті болғанымыз
Бұрын аттарын сырттан естіп, экраннан ғана көріп жүрген жұлдыздарымыз, ағаларымыз, өзіміз бүртіп жүрген ағаларымызды көргенде, өзімізге өзіміз сенбей қалдық бірінші. Артынан уақыт келе сол кісілерден дәріс алған кезде сол кісімен бірге отырмыз. Ой, бұл кісілерде біз сияқты адам екен ғой деп қарай бастадық. Бірінші күрс өтті, сонымен екінші күрс өтті, сонымен үшінші күрсте құрдасымыз сияқты. Ол кісілер сонда еркелететін бізді. Тіпті қарын ашып тұрса, соны ақырындап жай ғана түсіндірсең болды, сумкасын ашықты, ақшаны бере салатын. Барып пирожки бір. Бірақ пирожкиді көп жемеңдер, семіріп кетесіңдер дейтін, сонда бізге айтатын. Сондай нөлтердің ішінен бізде әсіресе көргеніміз міне бізді қабылдаған Шолпанның апамыз. Жандарбекова. Бұл кісіден біз сол әдемілікті көп көрдік. Адами инабаттылықты көп көрдік. Екінші мұғаліміз мысалы Тілектес болды. Тілектестен бір аристократтықты, адамның өзін ұстау манерасын сонда. Ол кісі ана үлкендері отырғанда ешқашанда алдын кесіп сөйлемейтін адам болатын. Соның кейінгі екінші ұстазымыз Шолпан апаның қасында болған Асқар Тоқпанов. Бұл енді қазақтың корифейі, тұңғыш несімізді Асанәлі Әшімовтерді оқып оқытқан. Соның кейін соңғы шәкіртісі сол біз шығармыз курсындағы. Бұл кісіні де көрдік. Бұл үшін біз үшін бақыт. Тоқпаннан шыққан екенсің ғой. Ол енді қалжыңдап айтады ғой, солаймыз деп. Әйтпесе Тоқпановтан дәріс алдым өзі. Ол демек ол адамнан бірдеме шығады деген сөз. Тоқпанов. Сол меміз әлі күнге дейін мақтанамыз расында. Сол кісілерден дәріс алдық, сол кісінің мектебін көрдік деп. Оны айтып тосылмаймыз енді, көп нелерде бар. Тоқпанов туралы жеке бір 90 бойы айтпасаңыз да. Сондықтан мықты адамдардың дәріс алған екесіз. Жалпы адамның өнердің дамуы ол сыртқы факторлар ғой, бұның бәрі. Ішкі факторлар да байланысты. Отбасы, ошақ қасыңыз да байланысты. Өзіңіз отбасыңызда, ошақ қасыңызда да жолда жұбайыңыз өнер адамы ма жолда? Жоқ. Балалар қалай болып жатыр? Сол туралы айтып беріңізші кішкене. Бұл сала енді әр саланың өзінің қиындығы болады ғой. Әр несінен. Содан кейін мен енді балаларымды бұл салаға жібермедім. Жалпы бүйтіп өзіміздің семьяма, жанұяға алатын болсақ, мені 10 баламыз бір әке шешеден. Оның енді екеуі қайтты қазір. Сіздің 10 балаңыз бар екен, қуанып кеттім. Жоқ, менде 3 ұлым бар. 3 ұлым бар, 5 немерем бар. Құдайға шүкір. Сол 10 едік, 8-іміз қалдық. Сол екеуі ерте кетті ұлдардан. Содан кейін қазір анамыз тірі, Құдайға шүкір. Міне осы 80-нің төртеуіне келеді. Енді сіз байқағанша біз енді ұлт пен рух қой бағдарламамыздың негізі аты. Біз енді мынау сұхбатымыздың соңына жақындап қалдық, бір соңғы бір сұрақ беріп жүрмін. Мына ұлтымыз рухты болу үшін бірінші кезекте ұлтқа, халыққа, жұрағатқа не керек деп ойлайсыз? Біз осы рухты болу үшін жоғалтқан нәрселерімізді қайтадан тапсақ деймін. Сонымен осы рухымызда жоғалды біздің. Міне біздің арыстарымыз тұр міне. Осылардың нүктелері бір ғасырда уақыттан асып алаш рухымен оян қазақ деген нөлтірді. Бұл рух деген нөлік біздің тамырымыздан жолымыз сияқты ғой ішіндегі. Соны үзіп тастаған бізді. Ал соны жалғастыруымыз керек. Оны жалғастыратын жаңағы нөлтірде біз қорықпай баратын нөлтір. Қазір біз міне былай айтқанда герой нашего времени жоқ біздің. Лидер болатын адамымыз жоқ. Біреу шығады, соған сеніп, бүйтіп артынан ерейін десең, ол да қой терісін жамылған қасыр болып шығады. Ал енді бүгінгі сұхбатымызды жақсы бір нотамен аяқтайық. Еліміз аман болсын, жеріміз тыныш болсын. Сіздің студияға келіп бүгін өнер туралы, әсіресе Абай шығармашылығы туралы, соңғы қойылымдар туралы айтқан пікіріңізге, ой дегеніңізге үлкен рахмет айтамыз. Әрқашан өнеріңіз үстем болсын деп айтамыз. Өнер деген бір қайнап жатқан қазан ғой. Керемет. Сол қазанда жақсы бір халыққа дәм боларлық ас болсын оның ішінде. Оны бәріміз татып, қазақ елінің өнерін алғарын насихаттай берейік. Амин. Айтқаныңыз келсін. Рухымыз әрқашанда мұқалмай биікте болайық. Құрметті көрермен, бүгін бізбен бірге болған Бекен Римов атындағы драма театрының белді актері, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Базарбек Тоқымтаев. Өмірдің осындай бір тамаша сәтінде аман есен жүздесейік теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз
мықты болсын ағайын. Амин.